Діни сауатсыздық үлкен трагедияға ұшыратуы мүмкін. Оның шет жағасын көріп, біліп жатырмыз. Алайда діни сауат ашамын деп жүріпте адасудан аулақ болу керек. Бұл ретте қазақстандық теологтар ілімді алдымен ел ішінен іздеңдер деген кеңес айтады. Ал жөн білетін имам ұстаздардың бағыт-бағдарынсыз шетелдік діни оқу орындарына аттанудың қауіптілігі сонда, террористік ұйымдардың торына түсу ықтималдығы жоғары. Қазақстанда шетелде білім алудың қауіптілігі бірінші кезекте террористік ұйымдарға кіру қаупі бар. Көп жастар біздің елімізден сол шетелдерге барып оқимыз деп жолға шығады. Көбіне сол Сауд Арабиясына, Египет елдеріне барады, Түркияға барады. Осы жерлерден олар кейде шын мәнінде діни білім аламын деп шығады. Бірақ барған жерде алғашқы білім берілгеннен кейін сол жерде оқу ошағына террористік ұйымның түрлі адамдар барады. Террористік өздерінің ұйымына тарту үшін, өздерінің қатарына тарту үшін Құраннан аят келтіреді, пайғамбардың хадисінен келтіреді. Сол арқылы алдап арбап кейбір азаматтарымызды террористік ұйымға алдап кіргізген оқиғалар бар. Одан бөлек осы арнайы сол террористік ұйымдар алдап шақыруы мүмкін. Әлеуметтік желі арқылы Сауд Арабиясында осындай бізде оқу орын бар деп, Египетке қазір көп барып жатыр, Египетте бізде осындай оқу орын бар деп шақырып, шақырған жерде барған адам шынымен діни білім алу ниеті бар. Бірақ алғашқы сабақтар, діни сабақтар болып жүреді. Соңында араб тілін меңгергеннен кейін жаңағы сөйлесе алатындай, айтқанды ұға алатындай, сосын жаңағы команданы білетіндей бір қалыпқа келген кезде араб тілі, сол кезде оларға ұсыныстар түседі. Біз мына мұсылманның жерін кәпірлерден азат етуіміз керек. Мысалы Шамда болған, Сирияда болған жағдай. Мына Шамның жері біз үшін қасиетті жер. Бұл жерді қазір шииттер билеп отыр, американдықтар билеп отыр. Біз сол жердегі мұсылман бауырларды азат етуіміз керек деген секілді үгіт насихаттар айтып, онсыз да діни білім алуға барған бала, онсыз да жаңағы ішінде бір рухани ізденісі бар адам, алда барып осындай жолдарға тартушылар болған және әлі де бұл жүріп жатыр, бұл тоқтап қалмайды. Сырттағы ислам мемлекеттері түрлі ағымдардың қайнаған ортасы. Қайсының жолы түзу, ал қайсы радикал пиғылды ұстанады, айыру өте қиын. Қазір таңда Ихуан Муслимин деген топтар болады. Басқа бір олар мысалы ол топтар заманда Египетті ағылшындар отарлаудың кезінде шыққан топтар, соларды билеушілерді кәпірге шығарды. Сөйтті де ақыр соңында қазірге дейін әлі келеді сол топтар, қатарын адамдарды кіргізіп деген секілді. Салафизм ұйымы бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям заманындағы сәләф ғалымдардың атын жамылған топтар. Бұлар да қазіргі таңда өте өзі қауіпін төндіріп жатыр. Кешегі Сирияға кеткен бауырларымыз, сол жерде қайтыс болған қаншама қандастарымыз, олардың барлығы осы топқа, осы сенімге иланып барған адамдар. Бірінші сол салафизм ақидасын үйреніп, ақыр соң сол жақтан шықты, сол ақидасы сонда барды. Қазақстанда бүгінде 10 медресе, Нұр Мүбәрәк университеті жұмыс жасап жатыр. Осы оқу орындарын бітіргеннен кейін түлектер ел үшін қызмет еткен абзал. Халық арасына шығып, әр аймақтағы діни ахуалмен танысқаны жақсы болады. Ел үшін әбден зерттеп алғаннан кейін шетелге оқуға барса, ол жақтан тек қазақстандықтарға қажет білім мен пәтуаны ғана алып келеді. Білімді осы өзіміздің жергілікті отандық медреселерден алмағандығынан болып тұр да. Сол үшін бірінші кезекте баяғыда біздің ата бабаларымыз ілімді өзінің несінде береді, ауылында береді, ауылдың молдасына береді, хат таниды сол жерде. Сол алған біліммен ары қарай жоғарғы оқу орындарына барады, жаңағы шетелдерге барады, Қазанға оқығандар бар, Бұхараға, Ташкентке бар оқығандар бар, Сауд Арабиясына оқығандар да бар. Бірақ олар ол жақтан бұзылып келмейді, себебі алғашқы білім лерін осы елден алды. Өзінің халқының ортасында өсті, білімді алды және халқына
не керек екенін білді. Не керек біздің халыққа? Не жетпей жатыр? Қай жеріміз кеміз? Біздің рухани дамуымыз үшін қандай кітаптардан ілім алғанымыз дұрыс? Деген оларда бір не болады? Бағыт-бағдар болады. Сол алған бағыт-бағдарымен сол шет елдерге барып оқып келеді. Ал қазір бірден баланы шет елдерге оқуға жіберетін болсақ, онда сол жердегі болатқан кейбір жаңағы келіспеушіліктер, кейбір арандатушылықтар бар, сол жердегі проблема болатқан мәселелер бар, сол жердің халқына көкейінде тұрған проблемалар бар, соны сенің бәрін елге алып кететін болады. Мысалы, Сауд Арабиясында кезінде не болды? Әйел адам неге жаңағы автокөлік правасын әйел адамға береміз бе деген проблема болды мысалы. Сонда секілді бір проблемалар болды. Беру керек пе, керек емес пе? Берсек күнәсі қоймаймыз ба деген түсініктер болды. Сондай деңгейде пәтуалар қажет болды мысалы, соны талқылады, қызу талқы болды мысалы. Сондай мәселелерде біздің елімізде жоқ мәселелер мысалы. Ал біздің барған елден оқып баратын болса, медреседен, университеттен оқып баратын болса, онда керек емес мәселелерді олай жібере салады ақпараттар. Көңіліне алмайды, онымен басын қатырмайды. Елге керек мәселені ізденіп, соған ғана көңіл бөлетін болады. Қазіргі уақытта Қазақстан ішінде жоғары білікті мамандар ізінен ерген шәкірттерін білім нәрімен сусындатып жүр. Семинар тренингтер өтеді, дін қызметкерлері онлайн режимде шетелдік ғалым профессорлардан сабақ алып тұрады. Өзге мемлекеттерге қысқа курстарға қатысып келеді. Мысырда да оқып жатыр балалар, Түркияда да оқып жатыр. Барған кезде бұл балалар енді өзінің бағытын біледі, өзінің бағдарын біледі. Ол жердің идеологиясына, кейде діни саяси идеология болады. Дінді араластырып жүрген идеология болады. Оны ажырату қиын. Қай қара жаяу адамға ажырату қиын. Діни білімі бар адам оны ажырата алады. Біз өзіміз сол шет елдерде болғанда, мысалы Түркия мемлекетінде болдық, ол жерде көптеген ағымдарға былай біздегідей тыйым жоқ. Емін еркін жүреді, кітаптары басылып жатыр, сатылып жатыр. Олардың орталықтары да ашылып саған, жұмыс істеп жатыр барлығы. Бірақ бізден барған, егер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының атынан сұраныспен жіберілген болса, оларға бұл кітаптардың да, бұл баспалардың да, бұл оқытылып жатқан орталықтардың да қауіпі жоқ олар үшін. Олар біледі, бұларда қандай қауіп бар екенін. Ал бұл қауіпке түсіп қалатын негізгі базовый білімі жоқ, сол елден бар үйренуге бел болып шыққандар. Іргетасы қаланбай, елден қаланбай, солай діни білім алуға барғанда осындай қиындықтарға тап болады. Көп жағдайда бұлар сол шет елдерге барғанда, араб елдеріне барғанда, кәдімгі мемлекет бекіткен ресми оқу орындарында мындай экстремистік, террористік қауіптер болмайды. Барған жерде жаңағы курстар болады, андай мәркәз дейді, орталықтар болады. Бірі кіріп, бірі шығып жатыр. Арнайы бір құжат берілмейді. Құжат берілсе де күші жоқ, ешқандай сертификат секілді мөрді басып бере беретін. Ол екі ай оқып келіп шығып кетуі мүмкін, бір жарым жылға дейін баруы мүмкін. Яғни бұл сұрауы жоқ, белгілі бір меже жоқ қадағалаған. Сондай орталықтарда оқитындарда осындай қауіптер көп шығады негізінен. Ал кәдімгі мемлекет пен екі мемлекет арасында келісім болса, тіпті жақсы бар, мемлекет араларында келісімі бар, мемлекет бекіткен ресми тіркелген оқу орындарында бұндай қауіп жоқ. Оқулықтарды таратуда бізде қатаң бақылауда. Оны Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы міндетіне алған. Оқулықтарда негізі қазір шет елден кітап кіргізілуі былай тыйым салынады қазір. Кіргізбейді. Арнайы сараптама тапсырылады. Ал енді елдегі басылып жатқан кәдімгі өзіміздің қазақ тіліндегі, орыс тіліндегі кітаптар болса, оларда арнайы сараптау комиссиясынан өтіледі. Сол сараптау комиссиясынан өтілген деген жазуы болады бұрышында, жоғары жақ бұрышында. Сол кітапты алып,
сондай кітаптардан ғана білім алуға кеңес береміз. Ал оның сыртында одан тыс басқа кітаптар болса, діни мәліметтер айтылған болса, және оған ол сараптау комиссиясынан өтпеген болса, онда бұл кітаптың сатылуына, таратылуына тыйым салынады. Себебі біз бастан өтті кезінде әр түрлі кітаптар. Енді баспаханаларға ақшасын төлесең, ол кітапты басып шығарады. Арғы тексеру олардың құзыретінде жоқ. Кезінде осындай әр түрлі мазмұнда кітаптар шықты, экстремистік пікірлер айтылған кітаптар басылып шықты, шетел кітаптар келді елімізге. Содан кейін бұлар бұл кітап жөніне бір тәртіпке қойылды. Қара халыққа қол жетімдісі мешіт. Исламға бет бұрғанда алдымен мешіттерге барып, имам ұстаздармен кеңескен абзал. Облыста сондай-ақ аңсар ақниет орталықтарында да жұртшылықтың діни сауатын ашуды мақсат тұтқан теологтар қызмет етіп жатыр.